Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Дүниежүзілік онлайн жүйе дерегінше бүгінгі күні әлемде 89105 адам індеттен сауығыпты. Ал елімізде 49 адамнан вирус анықталғанмен, Құдайға шүкір, барлығы аман. Лайым солай-ақ болсын, ал бүгінгі студия қонағы облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел. Ғалымұрат мырза, қош келдіңіз. Кешірік. Бүгін үкімет басшысының орынбасары Ерлан Тоғжанов мырза 23 наурызға дейін шетелде жүрген 5000 қазақстандық елге оралатынын айтты. Чартерлік рейстер ұйымдастырмақ. Оның ішінде облыс тұрғындары бар ма? Олардың бар жоқтығы қазір анықталуда. Анықталған жағдайда қолданыстағы алгоритм бойынша олар елге келгеннен кейін міндетті түрде карантинге жасылатын болады. Басқа қандай тағы да шаралар жасалынады? Енді ең бірінші кезекте бұл жерде айту керек, қазір ақпарат барлығы ашық, кез келген жаңағы жолаушы қай жақтан қалай ұшып келетіні туралы біз алдын ала мағлұмат алып отырамыз. Соның арқасында олардың жаңағы басқа адамдармен қарым қатынасын максималды түрде тыйым саламыз. Төтенше жағдайда халықтың қауіпсіздігі үшін облысымызда жедел желінің қосылғанын білеміз. Сондай-ақ бүгінгінің басты жаңалығы деп айтайық, енді елімізде жаңа сайт іске қосылды. Ендіше ресми деректер жариялайтын сайт жайында халыққа құлақтандыра кетсеңіз. Коронавирус 2020.kz сайты бұл бүкіл республикадағы осы індет бойынша барлық мағлұматтарды орталықтандырған бір қалыпты беруге алған сайт. Яғни өкінішке қорай қазір көптеген ақпарат айнасында жалған ақпараттар көбейіп кетті. Мысалы, осындай адам құлақ қапты, бүгін жылы қапты деген сияқты нәрсе. Әсіресе бүгін көптеп тарады. Фейк ньюспен күрестің бірден бір жолы ол нақты орталықтандырған бір қалыпты ақпарат. Яғни кез келген осы індетке қатысты мағлұматты алғысы келетін адам коронавирус 2020.kz сайтынан көре алады. Ал енді мына облысымызда осындай жалған ақпаратты таратқан адамдардың жауапкершілікке тартылғандар бар ма? Әрине бар. Біз алдында да айтып кеттік, мына Текелі қаласында мектеп директоры тартылды. Онымен бөлек бұл індет Қазақстанға келмей тұрып ақ Еңбекші Қазақ ауданында дәрігер осындай жалған ақпарат таратқан болатын. Ол кісілерге заңнамада қолдан көрсетілген жауапкершілік жүктелді. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп тұрмыз, сондықтан көкейіңіздегі қандай да бір сауал болса студия қонағына қойсаңыз болады, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Ал студия қонағы Алматы облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел. Ғалымұрат мырза, енді өзімізге келейікші. Қос қаланың карантинге жабылуына байланысты бүгін Алматы облысының мемлекеттік санитарлық жаңа бас дәрігері арнайы қаулыға қол қойыпты. Бұл қаулыда нақты қандай шешім қабылданды құжатта? Бұл қаулы ел қауіпсіздігін қамтамасыз етуге арналған. Ең бірінші кезекте мына Алматы қаласынан облысқа келген азаматтар бүгіннен бастап үй карантиніне жабылады. Яғни олар 14 күн бойы бақылауда болады. Ол үшін қазір бұл қаулыны орындауға жергілікті әкімдік және денсаулық сақтау басқармасының мамандары жұмылдырылған. Жаңағы тұрғылықты мекенжайы бойынша олар немесе жергілікті әкімдікке хабарласып, міне Алматы қаласынан көш келгендігі жайында хабарламай беру керек. Және біз де өз тарапымыздан оларды анықтайтын боламыз. Жалпы оларға қойылатын басты міндет 14 күн бойы үйден шықпау. Яғни басқа адамдармен қарым қатынасты максимал түрде төмендету. Осы жерде бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Бұл Көксу ауданы Балпықты поселкесінің тұрғыны Қалқаманова пенсионерка. Мен сұрайын деп едім, азық түлік магазиндері сағат қаншадан қаншаға дейін уақыт істеу керек? Бізде 4-ші көшеде магазин 6-ға дейін деп істейміз деп тез-тез жіберіп, половина продукты взяли, половина не взяли. Это район әкімінің такой указ или приказ дали дейді. А вроде бы президент сказал до 22, хотя бы сегіз гидин істесе, соған не айтасыздар? Рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті. Сағат 6-ға дейін деген ол енді үлкен сауда орны емес қой, сағат 6-ға дейін жұмыс істейтін. Ал егер үйдің жанындағы шағын магазин дүкен болатын болса, ол сағат
жаңағы оңға дейін жұмыс істеу деп болады. Бірақ біз талап қойып отырамыз, мына дүкенде істейтін сатушылар, енді елмен қарым-қатынас болғандықтан, олар маска табу керек, содан кейін арнайы санитарлық неде істеу, қолбақпен жұмыс істеу керек. Өйткені олар ақшаның алымы бар, сондықтан қолбақ кию міндеттелген. Ал бұл мәселе алтыға дейін жұмыс істеу деген ол. Енді бүгінгі қабылданған қаулыға қайтадан оралайықшы. Мәселен, жаңағы қол қойған құжатта Алматыдан келген барлық азаматтарды үй карантиніне орналастыруды міндеттейді. Қай уақытқа дейін? Қандай уақыт аралығын қамтиды? Қаладан келгеннен бастап, енді мысалы 22-сінен бастап, уже ешкім келе алмайды бізге қарай, да? Сондықтан қазір келіп жатқан адамдар болатын болса, олар сол келген күнінен бастап 14 күн бақылауда болады. Үй карантинінде. Егер ары қарай уже жағдайлар дұрыс болатын болса, ол күнделікті өзінің тіршілігін ары қарай жасай береді. Егер індеттің симптомдары байқалатын болса, онда бірден ауруханаға жатқызылады. Қалмұрат мырза, мынаны түсінгіміз келеді. Я, ол кісілер Алматыдан шықты. Облыстың әр аудандарына тарап кетті. Олар барған үй бос емес. Ол жерде де басқа отбасы өмір сүріп жатқан шығар мүмкін. Қалай оқшаулайсыздар? Әлде бірге тұра бере ме? Бұл жағдай қалай болады? Бірінші кезекте бұл жерде қазір халық саналы түрде түсіну керек те. Қазір мысалы бізде 103 жедел жәрдемге адам қоңырау шалу көбейіп кетті. Ол дұрыс, біз оны қолдаймыз. Температурам көтеріліп тұр деп звондайтын адамдар көп. Мысалы тамағым ауырды деген сияқты. Қазір өзі күн жылып жатты да, кеше бүгін кішкене салқында болып кетті. Сол кезде тамағым ауыра бастады деген сияқты. Біз алдын ала телефон арқылы уже анықтаймыз. Қай жерден келдіңіз, қайда болдыңыз, туысқандарыңыз келді ма деген сияқты. Індеттің таралу мүмкіндігі мысалы Алматыдан, Нұрсұлтаннан біреу келді ма деген сияқты. Одан кейін өзінің қайда болғанын анықтаймыз да, симптомдармен уже тексере бастаймыз. Ал жаңағы сіз айтып отырған мәселеге байланысты, ол да мысалы келген адам бақылауда болады. Оның жауапты мамандар бар. Сондықтан ол адамның күнделікті жағдайы, күніне бірнеше рет телефон шалып, жағдайыңыз дұрыс болды ма, қалыптыс па, қалай деген сияқты мәселемен етеуреді. Ал бірден дене қызуы көтеріліп, жаңағы симптомдар пайда болатын болса, онда бірден ауруханаға алып кетіледі. Хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа алсақ. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, ассалаумағалейкум. Мен сұрақ қояйын деп едім, мынандай сұрақ. Жаңа бір естіп қалдым да, жамағаттан қалада жүріп. Сізге сағат Талдықорған қаласына енді керек жоққа сағат 10-ға дейін шектеу қойды деп жатыр да. Бізде негізі мазмұн бәрі сағат 11-ге дейін жұмыс істейді. Айтып жатыр да, сағат 10-нан кейін штраф салады дейді. Сол қаншалықты тұрасың, мысалы қаншалықты шектеу қойылды оны? Құрметті көрермен, кімге штраф қойылады, нақты айыппұл кімге қойылады деп айтты сізге? Адамға дейді мысалы сағат 10-нан кейін жүрсе штраф қойылады, жаңағы балалардың алдынан етіп қоямыз оны. Көрдіңіз ба? Сіздің қателігіңіз, сіз балалар емес, ресми дерек ақпараттан сүйенгіз. Соны сізден анықтырақ сұрап алайын дегенім ғой, қаншаға дейін жүруге болады негізінде қазіргі уақытта? Жоқ, ол шектеу қойылған жоқ қой. Қазір коменданттық сағат енгізілген жоқ қой, төтенше жағдай жарияланды бірақ елде. Бірақ коменданттық сағат жоқ, ол сіздің мысалы нақты қаншада жүруіңізге деген мәселе жоқ. Бірақ жаңағы ойын сауық орталықтарының жұмысы тоқтатылды. Жаңағы мейрамханалардың өзінің мысалы 50 адамнан аспайтын шектеуі бар, оның да уақыттары 22:00-ға дейін белгіленген. Ол мысалы оларға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңнама бойынша жауапкершілік қадағаланған. Ал сіздерге қатысты ондай жоқ. Тұр. Осы бір-екі күн бұрын өздеріңіз жаңағы тексеруге шықтыңыздар. Қала үшін мейрамханаларда осы заңды бұзып, жаңағы жауапкершіліктен аттап жатып, әкімшілік жазаға тартылғандар болды ма, кездесті ме? Және қанша айыппұл тағайындалады? Айыппұл көлемін дәл қазір енді бүгінші қой есіме түспей тұр, бірақ ол көп нақты көлемі бар. Мысалы ол айыппұл еще құқық қорғау органдар тарапынан салынады, сонымен қатар мына сэш жағынан да салмақ болады ол айыппұлдың. Бірақ бастысы айта кететін нәрсе, қазір елдің бәрі саналы түрде бізге әкімдікке хабарласып жатыр, одан кейін жергілікті әкімдіктерге хабарласып жатыр. Той өткізейік деп едік, бола ма деген сияқты нәрсе. Той томалақтың бәріне шектеу қойылған. Ал қазір мысалы осы ақпарат құралдары арқылы үндеу жасап жатырмыз, шектеу қоямыз. Ал одан кейін қазір өздеріңіз білетіндей бұнымен қатар рейд жүргізіп жатыр. Рейдте нақты шаралар қолданылатын болады. Бірақ айта кету керек, кәсіпкерлер өзінің әлеуметтік жауапкершілігін түсіне отырып көбісі мысалы жұмыстарын тоқтатты.
карантинге қатысты Алматы қаласынан шығып кеткен барлық жолаушыға, мысалы үшін олар осы ауыл-ауыл жерлерге тарап жатыр. Аудан көлемінде қандай да бір блокпост қойылып, тексеру жүргізіліп жатыр ма? Сосын жан-жаққа тарап кеткен барлық адамдарды анықтау үшін бір орталықтандырған бір база құрылды ма? Қалай анықтайсыздар, қалай табасыздар? Енді ол сұраққа жауап берудің алдында мынандай нәрсені айтып кету керек. Мына жеке бастың мәліметтері көпшілікке жарияланбайды, ол құпия болып естіледі, бірақ ол жұмыс жасалып жатыр. Ал бұл қаладың сыртындағы 27 блокпосттан бөлек, Алматыдағы 27 блокпосттан бөлек Алматыдағы. Бізде облысымызда 5 километр периметр бойынша 82 блокпост қойылған. Ол жерде құқық қорғау органдарының өкілдері, жергілікті әкімдіктің өкілдері жұмыс істеуде. Яғни бұлар ең бірінші кезекте Алматыға бара жатқан азаматтарға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, қауіпсіздік шарттарын сақтай отырып, ол жаққа барудың міндетті емес екенін, кез келген қызметті облыс аумағында да алуға болатынын түсіндіріп, айтып кері қайтарады. Осы құжатқа қатысты, жүк тасымалына қатысты тағы да сондай талаптар бар екен. Халықты ақпараттандыра кетсек осы тұста. Бұл тасымалдайтын жүк жаңағы жабық контейнерде болу керек пе, залалсыздандыра ма, көп жерде қауесет пе, нақты ақпар екенін оның ара жігін білмедік, бірақ жаңағы карантиндік қалағын жанына блокпостқа келгеннен кейін көліктер алмасады дегенде әңгіме болды. Қаншалықты рас? Жаңағы қаулыға келетін болсақ, қаулыда нақты жазылған. Кез келген жаңағы жүк ол герметикалық мына қорапта болу керек. Нақты контейнер болу шарт емес, бірақ герметикалық қорап сақталу керек. Өйткені бұл жерде дезинфекция жұмыстары жүргізіледі жаңағы тауарға. Сондықтан бұл міндетті. Ал сол қорапқа салынбаған герметикалық заттар тасымалдауға рұқсат жоқ оларға енді. Құрылыс материалдары болсын, азық-түлік болсын, барлығына. Қоңырау бар екен, қабылдап алайық. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз. Екі бала бар еді, Алматыда тұратыншы. Екі оқушы. Біреуісі 4 оқиды, біреуісі 7 оқиды. Соларды қайтарып жіберейік. Неге Алматыға қайту керек еді солар? Мысалы ертең шығарып жіберсек бола ма, салып жіберсек таксиге? Сұрағыңыз қайталаңызшы. Талдықорғаннан ба, қай өңірден? Алматының екі баласы ғой. Алматыда оқитын екі бала. Бірақ біздің мына Талдықорғанға келіп отыр каникулға. Соларды енді жатып қалмас үшін қайтадан Алматыға қайтарып жіберсек бола ма ертең? Болады әрине. Алматының пропискасы болатын болса, олар қайта алады. Енді бұл кісілер жаңағы таксиге отырғызып жіберсек дейді. Қалаға кіре ала ма дейді. Ал бұл балалар кіру үшін қолында қандай да бір құжаттары, ол жақтағы жаңа тіркеуде бар екенін растайтын құжаттар болуы тиіс пе қалай? Енді біздің заңнамада нақты белгіленген, бала ешқандай құжатсыз өйтіп жүріп қатынай алмайды. Ол толық өздерінің жауапкершілігінде, яғни ата-ананың және туыстардың. Жақсы түсінікті. Алматының карантинге жабылуы оның іргесіндегі бізге қарасты аудандарда да белгілі бір әлеуметтік мәселелерді тудырып тұр. Мәселен, ең бірінші жұмыс мәселесі ғой. Осы жағын облыс әкімдігі қалай қарастырып жатыр, қалай шешпек? Бұл мәселе обаста қарастырылған. Қазіргі таңда жұмыспен қамту орталықтары күшейтілген жұмысқа енгізілген. Яғни егер Алматыда мысалы мынандай жағдайда Алматыда көптеген мекемелер жаңағы дистанционды жұмысқа көшті. Облыс тұрғындары бола тұра олар Алматыдағы жұмысын қашықтан атқара алады. Егер жаңағы өзін өзі қамтыған жұмысшылар болатын болса, олар бірінші кезекте тұрғылықты жері бойынша әр аудандағы жұмыспен қамту орталығына барып жүгіне алады. Ол жерде олар басқа жұмыс қарастырады. Болмаса өзінің мамандығы қажетсіз болған кезде сұраныс жоқ болатын болса, онда қайтадан оқу орталықтарына жіберіліп, ол жерде де жаңағы стипендия тағайындалады. Содан кейін басқа жұмысқа орналасады. Бізге хабарласқан көрермен бар сияқты, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Өкінішке қарай байланыс үзілген сынды. Енді жаңағы тексеру орындары болады дедіңіз әрбір аудандарда. Қандай да бір құрылғылар ол жерде пайдалана ма? Жаңағы тепловизор, дене қызуын тексеру сынды, я болмаса көліктерді дезинфекциялау сынды? Қазір блокпостарда барлығында нелер қойылған тепловизорлер. Қатаң бақылады ол нәрсе. Санитарлық дәрігерлермен бірге. Оның барлық жұмыстарын Алматы облысы және Алматы әкімдері бірігіп көріп қайтты. Алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Дәл осы карантиндік шараға байланысты. Енді карантиндік шара дегенде бізде облыста карантин жоқ. Карантин жоқ, иә. Карантин қалаға байланысты. Бірақ осы
жұмысты дұрыстап халыққа түсіндіру қажет. Оның үстіне кеше көріп отырғанымыз арандатушыларды аз емес, қызық көріп, жаңағы алкогольдік ішімдікпен соның 40 градустың қызуымен былай айтқан кезде қызық көріп барып атқан адамдар көп. Мен өтуім керекпін деп ойбай салып, байбалам көтеріп, жаңағы өзіне бір көпшіліктің назарын аударғысы келетін кейбір азаматтар болды. Олар сәйкесінше мына жауапқа тартылды. Қоңырау бәрекен қалды болайық. Қайырлы кеш көрдің. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Балалар, мынау біз мына қызылтуда тұрамыз, Талғар ауданының бір поселкесінде. Қаланың түбінде ғой бұл енді. Мына келіндеріміз 7-ші бөлімде жұмыс істейді, 7-ші бөлімде. Бүгін сменге кетті. Ертеңгісін қайтады. Мына сменмен жұмыстарына бара алады ма, қалай бара алады? Карантин бойынша сұрақ қой, иә? Қызылтуда. Қызылтуда. 254-40-07 номеріне хабарласыңыздар. Бұл қаланың коды, Алматы қаласының коды 254-40-07. Карантин бойынша барлық сұрақтарға осы жерде құзырлы мамандар жауап береді. Жалпы енді мысал үшін Алматы қаласына керекті мамандар, сырт жақта қызмет ететіндер, сосын мынау жаңа стратегиялық нысандарда қызмет ететіндердің барлығына негізі шектеу жоқ шығар. Талап кішкене өзгерді. Қажетті мамандар қала ішіне қоныстандыруға жұмыс беруші қала ішіне қоныстандыруды талап еткен болатын. Қазір Алматы қаласының талабы солай. Бүгінге дейін 19-нан бастап жарияланған карантиннен бері өтіп үйреніп қалған халық ертең 22-сі күні түнгі 12:00-ден толық қала жабылады. Қандай да бір адамдарға рұқсат беріле ме? Кімдерге рұқсат беріледі қалаға кіруге? Жасыл дәліз сондай жұмыс істейтінін тағы да білеміз. Жоқ, жасыл дәліз бойынша бұл бүкіл мәселе қаулыда жазылған. Мысалы, нақты кімдерге кіруге болатынын. Бірақ қазір айтып жатыр ғой, мысалы, қауесет тартып жатыр, біз міне оңай өтіп кіріп жатырмыз деген сияқты нәрселер. Ол енді елдің алдына мақтануға айналған нәрсе деп түсінемін, өйткені тәртіп қазір өте қатаң. Өйткені Алматыдағы біздің әріптестер айтпақшы, ондай болса оңай өтіп жүре беретін болса карантиннің не қажеті бар деген мәселе көтеріп отыр ғой. Сондықтан ол жақта темір тартып, бұл жерде айта кететін мәселе, біз мына көрші елдегі қолданыстағы тәртіпті пайдалануымыз керекпіз. Бұлар бір аймақта локализациямен жақсы айналысты, соның арқасында осы індеттің бетін қайтара алды. Ал мына батыс Еуропа елдері, өткенде біздің облыс әкімі айтып кеткендей, батыс Еуропа елдерінде кейбір мемлекеттер және тұрғындар бейғам қарады да бұған, бұл індет бізге жұқпайды деген сияқты жүре берді. Алдын алу шараларына және биліктің айтқан уәждеріне құлақ аспады да, ақыр соңында бүгінгі таңертең тараған ақпарат бойынша бұл жердегі адам өлімі індеттің ошағы болып есептелген Қытай Халық Республикасынан асып кетті. Сондықтан бұған бейғам қарауға болмайды, жұмыс бар екен деп. Жаңағы жұмыс бойынша мен айта кеттім, жұмыспен қамту орталықтарында жұмыс істесе болады деген сияқты. Оның үстіне көп жұмыскерлердің көбісі қашықтан жұмыс істеу жүйесіне форматына көшті мысалы. Ал енді мен жұмысым бар еді деп үйтіп ол жақта ары бері өте берудің біріншіден өзіне, екіншіден өзгеге қауіп төндіретінің қажеті жоқ. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Көрермен, сіз байланыстасыз. Кеш жарық. Сәлеметсіз бе? Сауалыңыз болса қоюыңызға рұқсат. Алло, кеш жарық. Кеш жарық. Мен сіздерден сұрайын деп едім, мына қазір Астана карантинге жабылды, мына жолда Қарағандыдан шықты қазір вирус. Астанадан келіп жатқан пойыздар Үштөбеден түседі. Көп адамдар уже қайтып жатыр. Соларға бір шара қолданыватсыздар ма? Бағдарламаны басынан тыңдаған болсаңыз, мен ол туралы жаңадан айтып кеттім. Яғни олардың барлығы 14 күндік карантинге жабылады. Бұл тек қана жаңағы не емес, Алматы емес, сонымен қатар Нұр Сұлтан қаласының тұрғындарына айтады. Аэропортта қазір самолеттар ұшып келіп жатыр, ұшақтар. Аэропортта да бақылау күшейтілген, бірнеше тепловизор жұмыс істеп тұр. Соның арқасында мысалы дене қызуы көтерілген адамдар бақылауға алынады. Азаматтардың барлығы бақылауға алынады. Енді мынау бізге берілген уақытта хабар соңына таяп келе жатырмыз. Соңғы сұрақ болсын. Қазір халық ішінде дәл осы Алматы мен Нұр Сұлтан қаласын карантинге жабуды біз кешіктіріп алдық деген сынды қауесетті ел арасында тарап жатыр. Бұл уақытында қабылданған шешім деп ойлайсыз ба? Әрине, уақытында қабылданған шешім. Бізде мынандай нәрсені айтып кету керек, бізде ең
алаңдататын мәселе болған, бұл қорғас МЦПС. Оны біз жауып салдық дер кезінде. Өйткені арғы беттен, көрші мемлекеттен 7-10 мың адам келіп отырған, бізден 3-5 мың адам келіп отырған, оны жаптық. Карантин меніңше дер кезінде қабылданды, өйткені бұл алгоритм бойынша жұмыс істелді. Қазіргі мысалы саны артып келе жатыр ғой, дертке шалдыққан адамдардың. Бірақ дегенмен бұл о баста туа бастаған кезде дер кезінде қолданылған шара. Біз осы індетпен күресіп жатқан өзге мемлекеттердің арасында үлгі көрсетерлік шараларды қолданып жатыр деп толық сеніммен айта аламын. Қалмұрат мырза, үлкен алғысымызды айтамыз. Соның үстіне бүгін ешқандай індеттің анықталмағанын облысымызды айтып тағы да бір қуантып тастадыңыз. Лайым солай ақ болсын. Жақсы жаңалықтармен жүздесе берейік қашанда. Үлкен рахмет. Ел аман болсын. Қадірлі көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Амандықта жүздесейік.